Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыз 6-шы сыныпқа арналады. 4-ші 90, 15-ші бөлім «Туризм және саяхат». Бүгін сіздермен бірге мен Батырханова Нұржамал Көктеубайқызы, Алматы қаласы, Жетісу ауданы, номері 103-ші мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Қазақстанның ең көрікті жерлері». Сабақ барысындағы оқу мақсаты мен бағалау критерийлерімен танысайық. Тура және ауыспалы мағынадағы сөздерді қолдану, ойын әсерлі мазмұнды жеткізу, тыңдалым материалдарының мазмұны негізінде шынайы өмірмен байланыстырып жауап беру. Бағалау критерийі тыңдалым мәтіні бойынша сұрақтарға жауап бере отырып, қазіргі өмірмен байланыстыру. Тақырып бойынша тура және ауыспалы мағынадағы сөздерді дұрыс қолдануды үйрену. Енді балалар, бүгінгі сабақ барысында кездесетін жаңа сөздермен танысайық. Сирек, редкий, кездеседі, встречается, саябақ, парк, шипалы, целебный, шың, вершина, ғажайып, сказочный, жартас, скала, түкпір, глубинка. Осы берілген жаңа сөздердің ішіндегі кемінде үш жаңа сөздің мағынасын тауып, бір сөйлем құрастырамыз. Жақсы балалар, сурет бойынша жасаған болжамдарыңыз өте дұрыс. Яғни бұл суретте Қазақстанның ең көрікті жерлері бейнеленген. Елімізде табиғат сыйлаған ғажайып орындар жеткілікті. Исі аңқыған гүлдерге толы, құлпырған далалар мен биіктігі бұлттарға жетіп, бірақ тоқтайтын жұмбақ таулар әрдайым жұртшылық қызығушылығын арттырып келе жатқандығы көңіл қуантады. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Қазақстанға қатынайтын туристердің саны жыл өткен сайын артып жатыр. Атап өту керек, бұлардың көпшілігі табиғатты тамашалауға келгендер. Бұл қарқынмен алдағы жылдары туристік державаларды қуып жетуіміз мүмкін. Тек жаратушының сыйлаған бұл ғажаптарын барлығымыз бағалай білгеніміз жөн. Ендігі кезекте Қазақстанның ең көрікті жерлері туралы берілген мәтіндермен танысайық. Бурабай. Құстың көптігіне қарап, орманды қазақтар Бурабай деп атап кеткен. Бурабайдың ауасы таза, әрі қош иісті. Бурабайдағы алғашқы сауықтыру орны 1910 жылы ашылды. Сол көкшенің төбесіне тек бура ғана шығыпты деген аңыз бар. Бір күні Абылайдың баласы Қасымхан садағынан жараланған бура көлге жете алмай өліп, тасқа айналыпты. Тас мәңгіліктің, беріктің, сұлулықтың символы. Бурабайда қарағай өспейтін жер жоқ. Бурабайды екінші Швейцария деп атайды. Бұл жерге демалу үшін адамдар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп жатады. Оқ жетпес, Абылайхан әскерлері қалмақ қызын қолға түсіреді. Бәрін мен аламын деп таласқанда қыз шарт қояды. Көкшенің ең биік шыңына найзағашқа байланған орамалды кім атып түсірсе, соған тиемін дейді. Бірақ ешқайсысы сыннан өте алмай, шың оқ жетпес деп аталған. Оқ жетпес ең биік шың. Жұмбақтас. Жұмбақтас оқ жетпестің дәл қарсысында судың ортасындағы жартас. Пішіні пирамида тәріздес. Жиектері дөңгеленген граниттен тұрады. Биіктігі 18 метр. Жұмбақтастың пайда болуы тарихы туралы халық жадында сақталған аңызда 17 жастағы тұтқынға түскен қалмақ қызы оқ жетпес шыңынан Бурабай көліне секіріп кетеді де, сұлудың түскен жерінен ғажайып жартас пайда болған. Егер жұмбақтасқа көгілдір шығанақтан қараса, қыздың бейнесі байқалады, ал қарама қарсы жағынан қараса, мыстан кемпірдің бейнесін көруге болады. Өте жақсы. Қазақстанның көрікті жерлері туралы берілген мәтінмен таныстық, мазмұнын түсіндік. Енді мәтіннің әр бөлігін мақал мәтелмен және қанатты сөздермен сәйкестендіреміз. Берілген мақал мәтелер сақтықта қорлық жоқ, туған жер алтын бесік,
Мергеннің көзі де мерген, қолы да мерген. Істеу қиын, сынау оңай. Кәне барлығымыз бірге осы тапсырманы орындап көрейік. Ендігі кезекте бәріміз тыңдалым тапсырмасын орындап көрейік. Мәтінді тыңдап, сұрақтарға жауап беріңіздер. Бурабай көлі қайда орналасқан? Саябақта не бар? Бурабайда туристердің қызығушылығын не оятады? Алакөл көлінің ерекшелігі неде? Сирек кездесетін жануарлар мен өсімдіктерді не қорғайды? Жақсы балалар, сұрақтарға дұрыс жауап беріңдер. Енді осы тапсырмаларды бекіту мақсатында үйге бекіту тапсырмасы, яғни кластер әдісі бойынша еліміздегі туризмнің дамуына үлес қосайық тақырыбында үйден постер әзірлеп көріңіздер. Бұл тапсырманың дескрипторы елімізді жарнамалаймыз, еліміздің көрікті жерлерінің сұлулығын сипаттаймыз, әр мекеннің ерекшелігін бір сөйлеммен сипаттап айтамыз. Менің ойымша сіздер барлық тапсырманы жақсы орындап шықтыңыздар деп ойлаймын. Олай болса балалар, бүгінгі сабаққа рефлексия жасайық, яғни үш қы әдісі бойынша бүгінгі сабақ барысына кері байланыс беріп көрейік. Бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңіз қандай? Бүгінгі сабақта не ұнады? Не қиын болды? Бүгінгі сабақ сіздердің көңілдеріңізден шықты деп ойлаймын. Сіздерге көп рахмет. Бүгінгі сабақ аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар, балалар.